Алихан Смайлов Азербайджаннан кейін ресми сапармен Грузияға барды. Тбилиси әуежайында үкімет басшысын Грузия премьер-министрінің орынбасары экономика министрі Леван Давиташвилимен Қазақстанның Грузиядағы төтенше және өкілетті елшісі Мәлік Мырзалин қарсы алды. Грузия астанасында Алихан Смайлов ел премьер-министрі Ираклий Гарибашвилимен келіссөз жүргізді. Сауда-экономикалық ынтымақтастық, энергетика, көлік, логистика, ауыл шаруашылығы және туризм салаларындағы өзара іс-қимыл мәселелері талқыланады. Келіссөз қорытындысы бойынша бірқатар құжаттарға қол қойылады деп жоспарланған.